Сәлем, достар, менің есім Қайырбек, мен химия пәні мұғалімін. Бүгін біз сіздермен қышқылдар және сілтілерді талқылаймыз, pH көрсеткішін және индикаторларды қарастырамыз. Қышқыл, сілті, pH көрсеткіші және индикатор, бұл біздің негізгі тірек сөздеріміз. Мен алдымен pH көрсеткішінен бастамақшымын. pH көрсеткіші 0-ден 14-ке дейін сан аралығында болады. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 және 14. pH көрсеткіші дегеніміз не? pH көрсеткіші ол сулы ерітіндідегі қышқылдық және сілтілік ортаны анықтайды. Яғни, сулы ерітіндінің сілтілік ортамы екен, әлде қышқылдық ортамы екенін анықтайды. Мысал келтіретін болсақ, таза су бұл біздің краннан ағатын су емес. Ол минералды су емес, бөтелкедегі. Таза су деген дистилденген су. Ның pH-ы нейтралды болады, бейтарап 7-ге тең. Яғни 7 әрқашан pH 7 бейтарап болады, және су бейтарап болып табылады. Енді басқа да заттармен салыстыратын болсақ, асқазан сөлі, яғни біздің асқазанымыздың ішінде тамақ қорытылады ненің арқасында? Сол қышқылдың арқасында. Ол сөл деп айтамыз, е? Оның pH-ы қышқылды 2. Асқазан сөлі. Ол өте қышқылдық болғандықтан тамақты жақсы қорытуға көмектеседі және бактерияларды жойып отырады. Егер де бір жемісті алатын болсақ, алма. Оның pH-ы 4 және 5-тің арасында. Алма. Алманы ұнатасыздар ғой, е? Кейбір балалар қышқыл алманы ұнатады, кейбір балалар тәтті алманы ұнатады. Яғни 4 пен 5-тің арасы дегеніміз, бұл қышқыл алмалар 4, ал тәтті алмалар, мысалы, қызыл тәтті піскен алмалар, олар 5 болады pH. Яғни асқазан сөлінен қышқылдығы төмендеу, судан бірақ қышқылдығы жоғары. Егер де салыстыратын болсаңыздар, судың дәмі қышқыл сезілмейді суда. Ал алманы жесеңіздер, кішкене қышқыл сезіледі. Ал асқазан сөлін мүлдем ішуге немесе қолдануға, ұстауға болмайды. Ол өте қышқыл және қауіпті болып табылады. Енді сілтілік орта ол 7-ден 14-ке дейін. Егер де қышқылдық орта 7-ден 0-ге дейін болатын болса, сілтілік орта ол мына аралықта болады екен. Мысалға, сабынды білесіздер, е? Сабын немесе кір жуу ұнтағын, е? Стиральный порошок орысша. Оның pH-ы 9 екен. Яғни не деген сөз? Ол қышқыл ма? Жоқ, ол сілті. Оған қарама-қарсы қышқылға. Сабын, е? Тағы да біз тұрмыста не қолданамыз? Ақ көйлегіміз кірленіп қалған кезде, қарайып қалған кезде біз не қосамыз? Ағартқыш қосамыз. Орысша отбеливатель. Оның pH-ы 12 болады екен. Яғни оның сілтілігі жоғары. Сабынның сілтілігі төмен, ағартқыштың сілтілігі жоғары. Су бізде бейтарап, алманың қышқылдығы төмен, асқазан сөлінің қышқылдығы жоғары. Сонда біз pH көрсеткіші арқылы сулы ортаның қышқылды немесе бейтарап, немесе сілтілі екенін біледі екенбіз. Бұл жайғана көрсеткіш. Бұл сандарды қалай пайда болғанын, оны жоғары сыныптарда қарастырасыздар. Қазіргі таңда сіздер жалпы бұны көрсеткіш ретінде түсініңіздер. Мысалға, көрсеткіштер көп. Сіздердің ұялы телефондарыңыз. Ұялы телефондарыңыздың ішіндегі энергияның көрсеткіші немен есептеледі? Яғни ток көзін беру көрсеткіші, мысалға, миллиампер сағатына, немесе процентпен, сіздерге оңай процентпен. 50% қалса жартысы қалды, жарты энергия, 0% болса энергия жоқ деген сөз, е? Ал адамның энергиясының көрсеткіші қандай? Бар ма? Килоджоулмен есептейміз ба? Әлде процентпен есептейміз ба? Әлде жай ғана айта саламыз ба? Я, біз адамның энергиясын, энергиям көп, орташа, шаршадым, немесе әлсіредім деп айтамыз, е? Онда нақты көрсеткіштер жоқ. Мұнда да pH бұл бізге бір белгілі қышқылдық және сілтілік ортаның көрсеткішін ғана айтуға көмектеседі. Мысалға, сіздер әртүрлі жарнамаларда кремдерді немесе косметикалық заттардың
PH 5.5 екенін естіп жатасыздар. PH 5.5, мысалға, әртүрлі кремдер, қолға жағатын, балалардың сусабындар, шампуньдері, солардың заттары PH 5.5 деп аталады. Не себепті? Яғни бұл қандай орта оқушылар? Бейтарап па, сілтілік па, әлде қышқылдық па? 5.5 мына аралықта жатыр, интервалда. Яғни бұл қышқылдық, е? Ал не себепті PH 5.5 деген кремдерді жарнамалайды? Себебі оқушылар, біздің теріміздің беткі қабаты, оны біз эпидермис дейміз. Ең сыртқы қабаты. Ның PH-ы да болады екен. Оның PH-ы 5.5 пен 6-ның арасы. Эпидермис. Сондықтан, біз қолымызды, немесе денемізді жуған кезде, немесе әртүрлі кремдер жаққан кезде, оның PH-ына сәйкес заттарды қолдануымыз қажет. Егер де бұл PH-тан біз қатты ауытқитын болса, онда терімізге зақым тиеді. Мысалыға, уксустың PH-ы 3-ке тең. Уксус деген сірке қышқылы, е? Уксус. Біз уксуспен қолымызды жуамыз ба? Жоқ. Уксусты қолға ұстасақ не болады? Аши бастайды. Неге? Оның қышқылдығы жоғары. Ол біздің теріміздің PH интервалынан өте қатты алшақ ауытқыған. Сондықтан уксуспен біз қолды жумаймыз. Немесе ағартқышпен хлоркамен қолды жусақ бола ма? Хлорка қолға тисе, білесіздер, ол өте қатты зақымданады. Одан жара пайда болуы мүмкін. Сондықтан себебі оның PH-ы мына терінің PH-ынан өте қатты ауытқыған, сілтілік орта. Сондықтан теріміз зақымданбас үшін біз осындай PH-тарды қолданғанымыз жөн. Әрбір денеміздің PH-ы өзгеше. Егер де қанның PH-ын айтатын болса, ол 7.5-ға, шамамен 7.5-ға тең. Сонымен PH дегеніміз бұл жалпы қышқылдық және сілтілік ортаның көрсеткіші. Жалпы осы PH-ты өлшеу үшін бірнеше жолы бар. Біріншісі, оны біз индикатор арқылы өлшейді екенбіз. Индикатор. Индикатор дегеніміз ол бояу, химиялық бояу. Оған әртүрлі қышқылдық немесе сілтілік ортаны қосқан кезде ол индикатор түсін өзгертеді. Сөйтіп бізге айтады, бұл қышқылдық па, әлде сілтілік орта ма екен. Сонда ол химиялық бояу. Индикаторлар синтетикалық болады, немесе табиғи болады. Табиғи индикаторларға көп деген жемістер жатуы мүмкін, және көкөністер. Мысалыға, сіздер қызыл орам жапырақты білесіздер. Орысша красная капуста. Красная капуста. Бұл көкөніс өте күшті табиғи индикатор болып табылады. Егер де біз красная капустаны майдалап, ұнтақтап, оны қайнататын болсақ суда, таза суда, және оны оған әртүрлі ыдыстарға құйып, оған уксус қышқылын, лимон қышқылын, газдалған суды қосатын болсақ, және аммиактың еріткішін, немесе ағартқышты қосатын болсақ, ол әртүрлі түсті болып өзгереді. Яғни сол түрлі түсті болуы, мысалға, қызылдан қызыл болуы мүмкін, қызғылт болуы мүмкін, сары болады, жасыл болады, көк болады, немесе күлгін болады. Осы түстің өзгеруі, яғни бұл қышқылдықтың әр түрлі PH-тағы көрсеткіші болып көрсетеді екен. Бұл көрсеткіш болады екен. Екінші түрі ол PH метрді қолданып PH-ты анықтау. Яғни PH метр дегеніміз ол прибор. Оны біз сулы ерітіндіге салатын болсақ, ондағы қышқылдықта ол анықтап бізге көрсетеді PH-ның қанша екенін. Яғни екі әдіс бар. Индикаторларды қолданып, ол химиялық бояу, оған әртүрлі, мысалы, алманың шырынын қоссаңыздар, оның түсі өзгереді. Немесе уксусты қоссаңыздар, оның түсі басқаша болады. Сабынды қоссаңыздар басқаша, ағартқышты қоссаңыздар басқаша болып, индикаторлар түсі арқылы біз біледі екенбіз PH-ты. Ал PH метрлер, бұлар прибор, яғни сулы ортада, ол қанша екенін нақты көрсетеді. PH метрдің дәлдігі индикаторға қарағанда әрине
жоғарырақ. Бұл нақты санды көрсетеді бізге. Индикатор біз шамамен біз болжаймыз, я, түсіне қарап. Осы индикаторлардың қазір бірнеше түрімен танысайық. Біріншісі метилоранж. Қандай сөз сіздерге таныс? Әрине, оранж деген сөз. Нені білдіреді? Қызғылт түсі, оранжевый. Орысша айтқанда. Метилоранждың түсі қалыпты жағдайда, яғни еш басқа қосылыспен қосылмағанда, оранжевый болады. Егер де оған қышқыл қосатын болсақ, оның түсі қызарады. Дәлірек айтқанда, орысша розовый түскен алады. Розовый. Қандай ортада? Қышқыл ортада. Ал егер де оған сілті қосатын болсақ, оның түсі сарғаят, сары болады. Сонда, егер де метилоранж белгісіз бір ертіндімен сары түс көрсетсе, ол ертіндің біз сілтілеген екенін анықтаймыз. Ал егер де ол қызыл түс көрсетсе, ол қышқылдық ертінде деп біз болжайды екеміз. Екінші индикатор – фенолфталиин. Фенолфталиин. Бұл индикатор қарапайым күйде түссіз болады. Қышқыл қосатын болсақ, түссіз болады. Ал сілтілік ортада ол таңқурай болады. Орысшасы малиновый. Фенолфталиин. Және келесі соңғы біздің индикаторымыз лакмус. Бұл қағаз түрінде де болады, ертінде түрінде де болады. Қалыпты жағдайда ол күлгін болуы мүмкін түсі. Қышқылдық ортада күлгін. Қышқылдық ортада ол қызарады, қызыл болады. Сілтілік ортада көк болады, көгереді. Сонда біз міне үш индикатормен таныстық. Бұлар химиялық индикаторлар, лакмус қағазы, метилоран және фенолфталиин. Табиғи индикатор айтқан болатынымыз, бұл мысалға қызыл орам жапырақ. Алайда оқушылар, біз мына қышқыл және сілтілермен жұмыс деген кезде өте мұқият болуымыз қажет. Оны денеге тигізуге болмайды. Онымен жұмыс деген кезде әрқашан біз қолғап киюіміз қажет. Көзге көзілдірік тағуымыз қажет. Және оны ешқашан тікелей иіскеуге, жеуге, ішуге, денеге тигізуге, онымен қолды жууға болмайды. Сондықтан бұл заттарды қолданған кезде өте мұқият абай болыңыздар. Осымен бүгінгі тақырымыз аяқталды. Сұрақтарыңыз болса, видеоның астына жазыңыздар. Мен міндетті түрде жауап беремін. Сау болыңыздар.